Мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайы мемлекет назарынан тыс қалған емес. Енді міне елбасы келер жылдан бастап мүгедектігі бойынша және асыраушысынан айырылу тұрғысындағы әлеуметтік жәрдемақылар көлемін 25%-ға арттыруды тапсырды. Мұндай қомақты қамқоңыл жандарды қуантып, көңілдерін серпілтті дейді Батыс Қазақстан облыстық мүгедектер қоғамының төрағасы Жұмажан Қожжанов. Жолдауда мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін Қазақстан еш кедергісіз аймақ болуы тиіс екендігі айтылды. Ақжайық өңірі 21 мыңнан астам мүгедек болса, олардың жұмыс істеуі, кәсіпкерлікпен айналысуы, спортпен шұғылдануы үшін барлық жағдай жасалуда. Мүмкіндіктері шектеулі жандардың жәрдемақысының келесі жылы шілде айынан бастап өсетіндігі бұл қуантарлық жай деп ойлаймыз. Себебі осы шараларды біздің мүмкіндіктері шектеулі жандар күтіп жүреді. Себебі денсаулығына байланысты мұқтаждығы бар, жұмыс істей алмайтын адамдар бар. Сондай адамдарға кішкене жақсы қолдау деп есептейміз.